Осыдан 3 жыл бұрын басталған дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша мыңдаған жас маман туған жерлеріне барып еңбек етіп жатыр. Жастарда қызметтік үймен қамтамасыз ету, көтерме ақы беру мәселесі де біртіндеп бір жолға қойылып келеді. Мәселен, биыл Шығыс Қазақстан облысында бұл мақсатқа 390 миллион теңге бөлінген. Соңғы 3 жылда 382 жас маманға баспана беріліпті. Сөйте тұра өңірде кадр мәселесі толығымен шешілмей келеді. Бұған не себеп болғанын Берік Көшербаев біліп қайтты. Думан Ержанұлы дипломмен ауылға барған жастардың бірі. Бұл жобаға жалғыз емес, жұбайымен бірге қатысқан. Екеуі де жоғарғы оқу орнын бітіріп, өскен өңірлеріне оралған. Бүгінде аудандық ауруханада хирургия мен кардиология бөлімінде жұмыс істеп жүр. Бізге пәтер берілді, көтермақы берілді. Біздің болашағымызға деген уже қандай болса да сенім бар. Енді үй іздеп сандалмаймыз деген сияқты. Материалдық жағдайымызды жөндеп алдық біраз. Болашаққа әлеуметтік жағдаймен қоса жұмыстағы тәжірибе де көп әсер етеді. Аға буын өкілдерінің айтуынша, еңбек жолын ауылдан бастаған адамның кәсіптік деңгейі қашанда биік болады. Жоғарғы жақтағы үлкен больницаларға барып жұмыс істеймін десе, олар емін еркін істеп кетуге мүмкіндік. Өйткені ауылда ең алғаш көмекті осы ауылда көреді. Мына жерде жаңа өзі самостоятельно жұмыс істейді. Жеке өзі бәріне жауапкершілік мойнына алады да, оны жұмысты мен ойлаймын, оның шеберлігін арттырады. Дегенмен жастардың дені ауылға баруға асықпайды. Бүгінде Шығыс Қазақстанда 2000-ға жуық маман тапшы. Көптеген аудандар дәрігер мен өнер білім саласындағы мамандарға аса зәру. Сағат саны аз болады да, жас мамандар бармайды. Енді кім барады 8 сағатқа, 9 сағатқа деген сияқты. Сондықтан мен үлкен ол проблема, сондықтан мен ойлаймын, мына педагогикалық институттар осы бағытта жұмыс істесе. Бұл үшін жоғарғы оқу орындары бір-біріне ұқсас қос пәндердің мұғалімдерін дайындау керек. Кадр мәселесі және өзге тақырыптар бүгін Өскеменде өткен жиында талқыланды. Сондай-ақ кездесуде жас түлектерге дипломмен ауылға жобасының барлық тиімді тұстары түсіндірілді. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.